көрермендері. Бүгін біз әлемдік турдаларда бел жетістіктерге жетіп жүрген балалар жасөспірімдер спорт мектебі және Дартинг клубының залындамыз. Ендеше спорт мектебінің тыныс-тіршілігімен танысып көрейік. Мақсатым бұл спортта үлкен-үлкен ареналарда Қазақстан туын желбірету. 5-ші қазан күні Мәскеуде өткен әлем чемпионатына бардым. Ол жақта 4 қарсылас пен 3 сынасып, бәрінде жеңіп шықтым. Болашақта бұдан да мықты және де үлкен-үлкен жеңістерге жетемін деп ойлаймын. Мен Дильман Дамиян, нөмір 1-ші Хантон мектеп гимназиясының 10-шы сынып оқушысымын. Мен бұл спортпен айналысқаныма 2 жыл болды. Қыз болсамда осындай спорт түрін ұнатамын және де осы спортқа келгеніме шүкірмін. Мен Мәскеу қаласында өткен әлем чемпионатында 3 бөр өткізіп 2-ші орын алдым. Менің атым Амангелді Ахмет. Мен Дөн ауылында Дөн гимназиясында 1-ші сыныпта оқимын. Мен бұл спортқа 13 жасымнан бері қатысам. Мәскеуде өткен әлем чемпионатында қола жүлдегер атандым. Қола жүлдегерге 4 жекпе-жек өткіздім. Және де өзімнің ағайыма, тренеріме Иван Игоровичке рахметімді айтамын. Әрбір жеңіс үлкен еңбекті талап етеді. Мен 40 жастарым салауатты өмір салтын ұстанып спортпен айналысуға шақырамын. Мен Сүргенов Алмалан, нөмір 6-шы гимназия, 10-шы А класында оқимын. Балалар жасөспірім спортына және Дартинг клубына алғысын білдіргім келеді. Школы и клуба «Дартинг». Свою спортивную деятельность я начал в далеком 2000 году. Первый тренер был Ушаров Сергей Алексеевич. В городе Хромтау клуб «Дартинг» существует уже 2 года. Основная база наша находится в городе Алмате. Мы являемся филиалом клуба. В нашем клубе занимается более 100 детей от 6 лет и плюс 18. Мы не собираемся останавливаться на достигнутом, будем представлять наш город, нашу страну на мировых аренах. В будущем мы не собираемся останавливаться на достигнутом и продолжим выступать на различных турнирах и достигать огромных высот.